Қуанышты жаңалық, хабар агенттігінің штаттан тыс қызметкері Талғат Қалиақбаров алтын медаль тақты. Ол Хорватияда бақ қызметкерлері арасында теннистен өткен әлем біріншілігінде фьючерс санатында топ жарды. Отандық жаңалықтар порталында жұмыс істейтін отандасымыз Қуандық Шынасыловпен бірге жұптық сында да екінші орыннан көрінді. Тағы бір күміс медальді Талғат Қалиақбаров словакиялық әріптесі Ольга Кметовамен бірге аралас жұпта жеңіп алды. Вели Лошин аралында өткен додаға 11 елден 70 ойыншы қатысты.